Ал Оралда кеше қоқыс жәшігін қопарып жүрген қаңғыбастар жаңа туған сәбидің денесін тауып алды. Оқыс оқиға Құрманғазы көшесіндегі көпқабатты үйлердің бірінің маңында болған. Шағалақтың денесі салынған спорттық сөмкеден подъездің кілті қоса шыққан. Тергеушілер сол арқылы баласын күресінге тастаған көкек ананың мекенжайын анықтапты. Қазір 31 жастағы азаматшаның үстінен қылмыстық іс қозғалып, сот медициналық сараптама тағайындалды. Тергеу амалдары басталды. Ол азаматша осы уақытқа дейін 4 баласы бар екендігі анықталды. Екі баласы басқа әкеден, және екі баласы басқа әкеден. Қазіргі уақытта ол өзінің жаңа бұл әрекетін ешқандай да түсіндіріп жатқан жоқ. Себебі ол өлі туды деп айтып отыр баласын. Енді осының барлығы сот медициналық сараптама кезінде белгілі болатын болды.